Біз келей фердеміз, қымбатты көрімен арнамызға енді ғана қосылған бұл адам болса, қайырлы таң дейміз. Бағдарамамызды ары қарай жалғастырсақ, таза Қазақстан республикалық акциясы еліміздің барлық аймағында жалғасын тауып, жалпы халықтық эко-челленджге айналды. Ел тұрғындары өте белсенді атсалысып жатыр. Мәселен, Қарағанды облысының тұрғыны 72 жастағы әже көпке үлгі болып жүр. Рымтай Әбенқызы трактор тізгіндеп ауылды қоқыстан тазартады. Зейнеткер 6 ай қыста жиналған күл қоқысты трактормен сыртқа тасып, таза Қазақстан акциясына осылай өз үлесін қосты. Волонтер әже 4 тонналық техниканы, яғни тракторды алғаш рет 8-ші сыныпта тізгіндеген екен. Ол жастайынан табиғатқа жанашырлық танытады. Жыл сайын тұрғындар арасында өтетін таза аула байқауының жеңімпазы болады екен. Енді әжеміздің өзін бір тыңдап көрейікші. Мың 1970 жылы ең алғашқы тракторға отырдым. Қорқа-қорқа отырып, ішіндегі нелер бригадирлар бар, солар үйретіп, содан шөп шауға шығып кеттім. Басында қиындық болғанда, шөп шапқан кезде былай трактор қисаяды ғой. Сол кезде қорқатын да, былай іштеңе еткен жоқ, тез үйреніп кеттім. Шөп шауып келе жатқанда тура енді. Кереметтей сезінесің ғой, көк көк шөпті шабу деген, оны жинау деген. Мен өзі үйде ұл болып өстім. Ол балаға ұқсап өстім, бір көйлек киіп көрген жоқ мектепте жүргенде. Сол болып өстім, сол ылғи күрек ұстаймын, балға ұстаймын, сөйтіп жүріп, ұлдармен күресіп, сөйтіп жүретінді.